Алсемиде татар ұлттық тағамдарының байқауы өтті. 8-ші мәрте өткізіліп отырған дәстүрлі сайыс халықаралық әйелдер мерекесіне арналды. Оған қатысқан татар қыз-келіншектері 25 түрлі ұлттық тағамды әзірлеп, қазылар алқасының назарына ұсынды. Байқау шарты бойынша тек дәмді ғана емес, сондай-ақ ерекше безендірілген сан алуан тағам дайындағандар топ жарды. Жеңімпаздарға түрлі сыйлықтар табысталды. Бұл да ұлттық құндылық пен дәстүрді жаңғыртудың бір тәсілі. Сондықтан бейбіт пен келісімнің ордасына айналған қазақ елінде өзге ұлыстардың қатысуымен өтетін осындай шаралар ынтымақты берекенің арта түсеріне сеп болады, дейді ұйымдастырушылар. Айта кетейік, қазір тек Семейдің өзінде 12 мыңға жуық татар ұлты өмір сүруде. Ал бүгінгі байқауға қатысқандар өздерінің әзілеп әкелген тағам түрлерімен бөлісіп жатты. Полностью из чакчака, пиалки из чакчака, весь самовар из чакчака. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мынау кесе мен самауырын татардың ұлттық тағамы чак-чактан жасалған. Тәтті тағамнан мұндай дүниелер жасау үшін тиянақтылық пен шыдамдылық керек. Мен бұған екі күн уақытымды бөлдім.